Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін біздер деген Майнкрафтта қалай жазу керек екен Ютубтан көретін боламыз. Ал ендеше біз бастаймыз. Достар, міне, бастадық, кірді. Достар, міне, қазір біз біреуіне қоямыз. Қайда, қайда? Достар, міне, іздейміз, іздейміз. Достар, лайк басып, каналға подписаться етіп, лайк басып қойыңыздар. Қоңыраушаны да басуды ұмытып кетпеңіздер. Достар, кейін Майнкрафттан ойнап түсіруді күтсеңіздер, мен түсіремін. Міне, міне, кіреміз. Ал екі Майнкрафт жазуды үйрететін боламыз. Достар, осы арнаға лайк басып, подписаться етіп қойыңыздар. Тағы мынау колокольчикті тиң етіп қойыңыздар. Достар, достар, бұл паркур өтіп жатыр екен. Қазір дауысын шығарайын. Таңдаймыз. Ішіне кіргенде көптеген функциялар бар, бірақ олар бізге керек емес. Және шетте тұрған көк түсті кнопканы басамыз. Сосын загрузка басталады, оны тек күтеміз. Сосын загрузка аяқталған соң «Установить приложение» деп шығады, соны басамыз. Установить және күтеміз. Жазылды. Енді екі Майнкрафт болды және сонымен бұрынғысын удалить етеміз. Және Майнкрафттың 1.4 версиясын жазамыз. Ал оны осы видеоның сілтемесі арқылы жазып алсаңдар болады. Дайын. Енді бізде екі Майнкрафт бар: біреуі 1.1.5, біреуі 1.14 версия. Және екеуіне де кіріп көрсететін боламын. Және сендер осылай бір телефонға екі версиядан екі Майнкрафт жаза аласыңдар. Және видеоны артына жазылып, лайк басып кетіңдер. Загрузка етіліп қалды. Қазір мен бас Сау болыңдар. Достар, міне, енді видео аяқталды. Қош, сау болыңыздар.